Қазақ жерінде, Қазақ телевизиясының дүниеге келгеніне 60 жыл. Санау 1958 жылы Алатау баурайында өзіміздің көк жәшігіміз пайда болып, осылайша бөркімізді аспанға атқан еді. Ол талай асуларды артқа тастап, бүгінде жанданып, жаңарып, заман көшіне ілесіп келеді. Қазіргі телетіршілікке өзге тұрмақ, өзіміз сүйсініп отырмыз. Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер. Бүгін біздің телеарнамыздан «Парыз бен қарыз», «Жас жігер», «Ән әлемі» бағдарламаларын көре аласыздар. Ал эфиріміздің шымылдығын Қазақ филармониясының концерті жабады. Ел тарихындағы елең еткізер жаңалық. Қазақ телевизиясындағы тырнақ алды хабар бүкіл республикаға тарады. Қазақтың аузы асқа, ауы атқа тиіп, есіктегі басы төрге жеткендей болды. Бұл 60 жыл бұрын. Содан не өзгерді, көк жәшігіміз қалай түрленді? Кеңес үкіметі кезінде дикторлар басқаша темппен оқыды, олардың интонациясы, дауыс ырғағы бәрі басқаша болды. Яғни олар мәтінмен жұмыс жасады, мәтінді баяу оқыды, мәнерлеп оқыды, тура бір өлеңді оқығандай оқыды. Ал қазіргі жүргізушілер мүлде басқа стильде жұмыс жасайды. Яғни олар олардың жүргізу стилі барынша өмірге жақындатылған десек болады, иә. Сол бір жылдары эфир жүгін арқалап отырған Зұлқия Жұматова, Ләскер Сиетов, Совет Мосқұтов секілді тележүргізушілер. Қазақ телевизиясының қарлығаштары. Еліміздің тыныс тіршілігі жайлы жаңалықтар, саяси хабарлар мыңдаған көрерменге дауылпаз дикторлардың ашықты әуезді, кең тынысты үнімен жетті. Қарыстап тамыған техниканы мүмкіндіктері шектеуледі. Көгілдір экранның көркін ашқан бұларға қатаң талап қойылғаны сондықтан. Ол кезде суфлер жоқ болды. Мен ойша суфлер ол жүргізушілердің өмірін кәдімгідей жеңілдеткен құрылғы. Суфлерді ойлап тапқан адамға мыңда бір алғыс. Бұрын дикторлар суфлерсіз қалай жұмыс жасағанын мен елестете алмаймын. Ол шынымен де өте қиын, өйткені ақпарат өте көп, сол ақпаратты жаттау керек, өйткені қағазға үнемі қарап отыруға болмайды, анда-санда ғана қарайсың. Бірақ есесіне соның арқасында суфлерлардың жоқ болғанының арқасында телевидениеда диктор болып, шынымен де үздіктердің үздіктері болып жұмыс жасады. Кадр сыртында да жұмыс қызғанша. Эфир аяқталмайынша режиссерлердің, ассистенттердің, инженерлердің, тағысын тағылардың мойын бұруға мұршалары жоқ. Жұмыс қауырт, талап биек, жауапкершілік мол. Білек тұрып, белсеніп Қазақ телевизиясының қазанын қайнатып отыр. Ну и вот первая студия, очень много здесь было сделано. И обратите внимание, дверь, видите, полностью аутентичная, сохранилась даже эта ручка. Вот это все, как я помню, так и сохранилось, включая даже эту табличку. Санаулы сәттерден кейін басталатын шараның басығасында жүрген әріптесім Рауан Мыңбаев жүр. Қайырлы күн, Рауан. Биыл аруларға қаншалықты құрмет көрсетіледі? Рахмет, Жанар. Елбасының 8-ші наурыз халықаралық әйелдер күні қарсаңында... Сіз эфирде көретін мынадай жазуды телевизияда титр дейді. Қазір ол компьютерде график арқылы жасалса, кеңес одағы кезінде картон қағазға қолмен салынатын деп еске алады Эмина Қажымұратова. Ол Қазақ телевизиясында қойышы суретші болып жұмыс істеген. Вот видите, новая камера, да, она уже автоматически, тут и суфлер есть, и вот здесь вот титры, которые отражаются, и любой человек сидит. Қазіргі камераларда суфлер орнатылған. Ол арқылы дикторлар эфирде айтатын сөзін көріп оқиды. Бұрын ол да жоқ еді. Мәтінді қолмен жазып, камераның қасындағы күрсі тақтаға қоятынбыз. Оның өзін сирек қолданатынбыз, өйткені дикторлар эфирге мәтінді жаттап шығатын. Кеңестік дәуірдегі телевизиядағы кемшіліктердің тағы бір түртіп айтар тұсы бар. Сиясы кейіп үлгірмеген репортажды монтаждап, солғыны эфирге беру көктегі күндалудан қиын еді. Талай жыл телеоператор болып еңбек еткен Марат Қырықбаевтың естелігі бұл. Допустим, да, вот Кунаев выступает там, поздравляет
там с праздником. Мысалы, Дінмұхамед Қонаевтың белгілі бір мерекемен құттықтауын түсіруге шығармашылық топ болып шығатынбыз. Әдетте мұндай шара кешке 5-6 кезінде театрда өтетін. Ол үшін 20 киловатт жарықты арқамызға арқалап барушы едік. Сюжет дыбыссыз түсіріледі. Ал дыбысты бөлек аудио таспаға жазатынбыз. 7-8 кезінде материалды студияға келіп, таспаны өңдеу цехында 2-2,5 сағат монтаждайтынбыз. Сол жылдары жаңалықтар тек кешкі уақытта шығатын. Демек, бүгін түсірген репортажды эфирге уақытлы беруге үлгермейтінбіз. Дайын сюжет тек бір тәулік өткен соң келесі күні эфирге шығатын. Ал зауыттарда түсірілім жүргізу үшін бұдан да көп жарық аппаратымыз. Біз қолданатын 16 миллиметрлі таспаның осал тұсы осы. Жарық қоюшы, дыбыс операторларынан бөлек, электршілерде бірге ілесіп жүретін. Өзіңіз ойланып көріңіз, 2-3 минуттық материал жинау үшін 2-3 сағат уақыт керек. Осындай ыңғайсыздықтар көп болды. Вот, вот видите, вот так берется. Сейчас мы ее заклеим. Это называется машинка, шлейчие машинки. Пресс. Это называется пресс. Тағы бір телевизия ардагері. Телеоператор Болатхан Нүсіпбеков сол заманға сюжеттерді монтаждаудың қыр-сырын әңгімелеп берді бізге. Ақиқатын айту керек, ол кездегі жабдықтардың жағдайы мәз емес еді. Сапасы төмендеуден алақпыз. Жо-жоқ, айтпағымыз техниканың қолайсыздығы туралы. Звукомонтажный стол. То есть он состоит из того, из чего? Сюда ставится пленка позитив. Бұл дыбыс монтаждау үстелі. Бұл жерде бейне таспа мен аудио таспа түйістіріледі. Мына экранға назар аударсаңыз, Алматыдағы жаңа алаңда өткен параттан қарасыз. Мұндай шараларды әдетте 5-6 оператор түсіретін. 10 минуттық бейнеролик, бұл 300 метр таспа. Оны монтаждау үшін бірнеше сағат қажет. Яғни сюжетті эфирге уақытлы бере алмайсың. Ал қазір қалай? Заманауи техниканың тілін тапсаң, жедел хабар таратуға мүмкіндік бар. Бүгінде мынадай монтаждау құрылғыны бір сөмкеге сыйып кететін ноутбукте алмастыра алады. Ол олма ол кезде таспаның сапасына да ешкім кепіл бере алмайтын. Уезжали в командировку, приезжали, проявляли, оказался пленочный брак. Іссапардан келіп, таспаны цехтан шығарған соң, оның жарамсыздығын аңғарған күндерімізде болды. Яғни, таспадан ақау кететін. Менің басымнан осындай үш оқиға өтті. 10-15 күн жасаған жұмысымыз бекер болатын. Ол үшін ешкімді жазаламаса да, зая кеткен жұмысың үшін қынжыласың. Тәуелсіздігіміздің ақ таңы атқан тұс. Ел аумағында жаңа телеарналар пайда болып бәсеке мықтай түсті. Осылайша 90-шы жылдары қазақ телевизиясы түрліне дамыды. Таспаның орнына магнитті кассеталы камералар келді. 90-шы жылы айттым ғой, Супер ВХС камерасын өзі кезде техниканың алды. Одан кейін БТК 537 деген камералар келіп атқан. Енді бұл пленкадан магнитті кассетаға ауысып атқан кезде мен келдім. Қазір енді пленканы қойып, кассет флешкаға көштік. Арқамызға бір рюкзак тасып алып, оны тікелей эфирге де шығатын шығардық. Өзіңе мен салыстыра алмаймын, енді қазір жеңіл. Қазақ телеарналары ел жаңалықтарын жарыса жазды. Мәселен, қазақ президентінің алғашқы ант беру рәсімі отандық телевизияның алтын қорына енді. Көп ұлтты республикамыздың халқына халықсыз қызмет етуге, Қазақ республикасы конституциясын қатаң сақтауға, азаматтардың құқылары менен бостандықтарына кепілдік беруге өзіме жүктелген Қазақ республикасы президентінің мәртебелі міндеттерін адал орындауға салтанатты түрде ант етемін. Нұрсұлтан Назарбаевты ең алғашқы ұлықтау салтанаты да телевизияның арқасында ел есінде қалмақ. Доброе утро, Казахстан! В эфире агентства Хабар мы ведем прямой репортаж Центральной площади Астаны, где через несколько минут начнется торжественная церемония вступления в должность
вновь избранного президента Республики Казахстан Нурсултана Назарбаева. Жаңалыққа жанығмар жұртшылық ұлы дала ұлдары Тоқтар Өбекіров пен Талғат Мұсабаевтардың ғарышқа аттану сәттерінде көк жәшігімізден көре алды. Құрметті президент, Қасымов Албакиров, Қазақстан халқынан шығып отырған биік аспанға космоста жұмыс істеуге дайын. Алайда 90-шы жылдары аймақтардан хабар тарату мәселесі түбегейлі шешілмеді. Баяғы жартас, сол жартас. Өңірдегі тілшілердің әр қайсысы бұл істің кілтін әр қалай тапты. Жамбыл облысы мен оңтүстік Қазақстан облысында Алмұраз Байбаймен жұмыс жасап жүрген кезде жаңалықты түсіріп, оны монтаждап, оны кассетаны пойызбен жіберетінбіз. Болмаса асығыс болатын болса Шымкентке барып, Шымкенттен айра әуежайдан самолеттен де салып жүрген болды. Жаңағы шатын жолақта тұрған самолетке барып, терезесін қағып, кассета беріп қамалғанымыз да есімде. Алмұраз Байбекеміздің. Жауапкершілікке тарттым сол кезде? Жауапкершілікке тартып, штраф төледік. Есімде жоқ, ол кезде облысының зам әкімі сол кісі араласып әйтеуір алып шыққан. Ерісім жасап жатырып қой дедіңіздер. Айттық енді, жеке бастың қамы емес, жаңалықты көрсетейік деп отырып деп. Президенттің шетелге жасаған сапарынан хабар таратуда оңай болмағанын еске алады телевизия ардагерлері. Были с президентом Швейцарии. Вот, там у него получилось два визита. То есть первый визит – это его официальный визит. Президенттің Швейцарияға жасаған ресми сапарынан бір естелік. Цюрих қаласында қонақ үйде отырмыз. Күн ұясына қонған кезде ертең сағат 11 мен 12 арасында Алматыға бейне жазбаны қуу керек деген тапсырма келіп түсті. Сөйтсе, швейцариялық телевизиялардың бірінде бейне материалды айдауға тапсырыс берілген екен. Әрине, ол кезде спутник арқылы жіберу қымбат болатын. Қазір ғой, интернетпен жібере саласын. Қазір Қазақ телевизиясы жаңа кезеңге аяқ басып келеді. Талғамы биік, талабы терең көрерменге ақпаратты жедел жеткізу жолында техникалық жаңғыру үрдісі жүріп жатыр. Магнитті кассеталы ауыр камералар мен сымы шектей созылған микрофондарды санғырлы техникалық мүмкіндігі бар цифрлық телевизия ауыстырды. Хабар 24 арнасы ең озық техникамен жабдықталған. Соңғы үлгідегі жинақы телевизиялық база жұмыс істейді. Бұл ақпаратты жедел таратуға мүмкіндік береді. Тамады елдерінде кездеспейтін роботтандырылған студиясы және бар. Осының арқасында телевизиялық өндіріс процесінің бар болғаны бір режиссер жүзеге асыра алады. Көңілді марқататын мұндай қондырғыны CNN, BBC, Sky News секілді әлемнің алпауыт компанияларда қолданады. Я предполагаю, что по технологиям, которые применяются у нас в телевидении. Бүгінде Қазақстанда қолданылып жүрген технологиялардың арқасында отандық телевизия 5-10 жылдан кейін адам танымастай өзгереді. Озық құрал жабдықтар бұдан да сапалы, көрерменнің талғамына сай телеөнім шығаруға мүмкіндік беретіні сөзсіз. Тәуелсіздік алғалы 60 талқымдаған отандық телетіршілік аяққа нық тұрды. Қазір қадамдап болмаса да табандап алға жылжып келеді.